Бүгінгі видеомызда сандардың абсолюттік мәндерін салыстыруға арналған есептермен танысатын боламыз. Бүгінгі біздің ең алғашқы мысалымызға минус 9-дың абсолюттік мәні мен мысалға минус 7-нің абсолюттік мәнін салыстырып көрелік. Бұл есепті шығарудың бір-екі тәсілін бүгін көрсететін боламыз. Ең алғашқысымен танысатын болсақ, бұл бізде ең алдымен сандық түзуді сызып аламыз. Осы сандық түзудің бойынан бізде 0-ді белгілеп алайық. Ал мысалға шамамен бұл жер бізде минус 7 болса, ал содан сәл аса бұл бізде минус 9 болады. Бәрекелді. Бізде минус 7 болсын. Бізде жалпы санның абсолюттік мәні деген сөз бұл 0-ден қанша қашықтықта жатқанын білдіреді. Мысалға біздің жағдайда минус 9 дегеніміз бұл 0-ден сол жаққа қарай 9 бірлікке қашық жатыр. Ал бізде минус 7 дегеніміз бұл 0-ден сол жаққа 7 бірлікке қашық жатыр. Яғни бұл дегеніміз бізде минус 9 бұл 0-ден 9 бірлікке қашық жатыр, ал минус 7 бұл 0-ден 7 бірлікке сол жаққа қашық жатыр. Ал енді бұл жерде түсінікті 9 7-ден үлкен. Бізде яғни болады 9 7-ден үлкен. Егер мына үлкен таңбасымен таныс емес болсаңыздар, бұл жерде бұл таңбаның артқы жағы бұл әрдайым кіші санға қарап тұрады, ал бұның алғы осындай ашық жері бұл әрдайым үлкен санға қарап тұрады. Бұл дегеніміз, яғни 9 7-ден үлкен дегенді білдіреді. Ал енді мысалға абсолюттік мәндерін қарастырмай, сол санның өзін қарастыратын болсақ, бір қызық нәрсені байқап қаламыз. Мысалға минус 9 мен минус 7. Біз білеміз, бірақ минус 9 0-ден алысырақ болғандықтан, ал минус 7 0-ге жақынырақ болғандықтан бізде минус 7 минус 9-ден үлкен болады. Бірақ бұлардың абсолюттік мәндерін қарастыратын болсақ, керісінше жағдайды байқаймыз. Бұл уақытта бізде 9 керісінше 7-ден үлкен болады. Ал енді бұл есепті шығарудың екінші жолы, мысалға, кез келген санның абсолюттік мәні дегеніміз сол санның оң нұсқадағы түрі. Мысалға,